Сәлем, сәлем, достар! Сіздермен «Футбол мен ойындар» бағдарламасы. Бүгін біз сіздермен бірге бес каналға пиар жасайтын боламыз. Или бес емес шығар, бес каналға пиар жасайтын боламыз. Оның біріншісі Тико KZ. Тико KZ деген канал өте күшті. Ода әлі 43 подписчик. Оны 100-ге или 90-80-ге жеткізіп берейік, достар. Ал ендеше біз келесі каналға кет. Хей, келесі канал ол бізде Ибо KZ. Ибо KZ деген менің досым, короче, менің досым, иә. Алдында маған жазылды, ол да стримда. Мен осыған рахмет айтқым келіп тұр и және де пиар жасап отырмын. Ол маған айтқан болатын пиар жаса деп, мен оған енді пиар жасап отырмын. Достар, видеоның соңында тағы бір нәрсе айтамын, сосын видеоны соңына дейін көріңдер. Ал келесі каналға кет. И, достар, келесі канал блогер Алихан. Мен бұған пиар жасап отырмын, енді ол да маған пиар жасайды деп ойлаймын. Иә, достар, пиар. Достар, және де осы каналдан пародиялар, посылка, кубик Рубик, тағы да пиарлар, конкурс құрастырады тағы да. Достар, өте көп видеолар бар, достар, жазылайық осыған. И мен оған да, ол маған да пиар жасайды деп ойлаймын. Мен видеомды қарап отырсаң, и келесі каналға кетті. Келесі канал бізде Адик KZ. Адик KZ маған жетіп қалыпты. И осыған жазылайық, достар. И келесі пиарға кеттік. И келесі канал бізде Джеко. Бұл канал видеоларын бүкілін өшіріп тастаған, короче, иә, өшіріп тастаған деп айта алмаймын енді, баяғы видеолар болды. Маған интро жасады, бірақ ол видеосы да кетіп қалды босқа. И, достар, осы каналға тіркелулеріңізді сұраймын. Ол осы не алдағы уақытта күшті видеолар шығарады. И осыған жазыламыз. И пока, пока, достар. Мен айтуды ұмытып кетіппін, бүгін менің туған күнім. Сіздер мені құттықтап жатсаңыздар, сіздерге де пиар болады, достар. Сондықтан құттықтап жатқандарға рахмет. Иә, мен бүгін 10-ға толып жатырмын. И 10, 9-ға толып жатырмын, короче, иә, 10 деппін ғой. И, достар, мен құттықтап жатқандарға рахмет, оларға тегін пиар. Пока, пока. И, достар, видеоның соңында бір нәрсе айтамын дедім. Пиар енді тегін емес, 10 теңгеден болады, достар. Енді маған пиар жаса деп жатқандарға 10 теңге деп жазып жіберемін, болды. Маған жібересіңдер телефон номерге. Телефон номерді алдағы уақытта бере жатармын, иә. И пока, пока.